Бұл қыздың жағдайы тым аянышты еді. Оның алақаны аспалы жолдың тұтқасына жабысып үсіп қалған. Сәл ғана қаттырақ қозғалса, терісі жыртылып кетуі мүмкін. Одан да сорақы жағдайға жол бермеу үшін Анна қатты ауырсынуға шыдай отырып, қолын тұтқадан жұлып алады. Алайда ауа температурасы -40 градустан төмен болғандықтан беті өсіп, жағдайы бара-бара нашарлай берді. Анна бетін қасымақ болғанда, қасында отырған Джек оны дереу тоқтатты. Өйткені тіпті жеңіл ғана үйкелістің өзі терінің жыртылуына әкелуі мүмкін еді. Олар аспалы жолдың кабинасында 2 күн бойы түсе алмай отыр. Айналада тірі жан көрінбейді. Ақыры қыздың шыдамы таусылып, егер осылай жалғаса берсе, тоңып өлмесе де аштықтан ажал құшатындарын түсінді. Сондықтан тығырықтан мүмкіндігінше ертерек шығу үшін олар әрекет етуге бел буады. Джек жайлап орнынан тұрып тросты ұстап, алға қарай баяу жылжи бастады. Ол келесі кабинаға жетуге шақ қалған сәтте төменнен қасқырды байқап қалады. Бұл көрініс оның бойына үрей ұялатты. Бірақ Джек тез есін жиып, аман-есен сол кабинаға жетті де, бар күшін салып, ары қарай жылжып тіреуге дейін жетеді. Кейін баспалдақпен жерге түсті. Сол сәтте аш қасқыр оған қарай жүгіріп келгенде, Джек дереу шаңғы таяғын алып қасқырды үркітіп жібереді. Анна Джекті таудан төмен түсіп, адамдарды тауып өзін құтқаруға келеді деп ойлады. Ол түні бойы күтеді, бірақ ешкім келмеді. Қыз сәл ғана қозғала бергенде, аспалы жол кабинасындағы болт кенеттен босап, кабина төмен қарай құлай бастайды. Анна қолайлы сәтте кабинадан жерге секіріп түсті. Алайда өкінішке орай аяғын сындырып алады. Соған қарамастан өмірін сақтау үшін ауырсынуға төзіп, алға қарай жүре берді. Ол Джекті қайта көрген кезде көз алдындағы көрініс оны қатты шошытты.